Оқушылар, сәлеметсіздер ме? Оқушылар, осы видеоға лайк басып, біліп жүремінге жазыласыңдар ма? Компьютер желі дегеніміз әртүрлі ақпарат тасымалдаушыларын қолданбай-ақ. Компьютерлер арасында ақпарат алмасуға мүмкіндік беретін компьютерлер мен басқа да құрылғылардың жиынтығы. Компьютерлік желілер пайдаланушылардың жылдам ақпарат алмасуын қамтамасыз етумен қатар, принтерлер немесе басқа да қосымша құрылғыларды бірге пайдалануға, бір мезгілде бірнеше адамның бір құжатпен жұмыс жасауына мүмкіндік береді. Компьютерлік желі дегеніміз желілік кабельдермен біріктірілген компьютерлер және басқа да құрылғылар, принтер, модем және тағы басқа жиынтығы. Кез келген компьютерлік желі топологиясымен, хаттамаларымен, интерфейсімен, желілік техникалық және программалық құралдармен сипатталады. Аймақтық желі аймақтық масштабтағы мәселелерді шешуге арналған компьютерлердің және локальды желінің бірігуі. Глобалды желі әлемдік ақпарат ресурстарын жаппай қолдану үшін алыста орналасқан локальды желілердің және компьютерлердің бірігуі. Wi-Fi сымсыз байланыс түрі. Корпоративті компьютерлік желілер көптеген ірі мекемелер өз желісінде орналасқан ақпаратты бөгде адамдардың қол соғуына сақтау үшін осы мекемеге тиесілі өз желісін, яғни корпоративті желіні құрады. Корпоративті желіге банк мекемелері мен олардың филиалдарын, әскери ұйымдарды, сақтандыру компаниялары, тағы басқа ұйымдардың компьютерлерін біріктіретін желілерді жатқызуға болады. Корпоративті желі әртүрлі қала немесе мемлекетте орналасқан мыңдаған, тіпті 10 мыңдаған компьютерлерді біріктіре алады. Мысал ретінде Microsoft корпорациясының MCN желісін айтуға болады. Компьютерлік желі ағылшынша Computer Network барлық құрылғылардың бір-бірімен өзара әрекеттесуіне мүмкіндік беретін байланыс желілері арқылы қосылған компьютердің және басқа шығарғыштар, басып шығарғыштар және мәтін алғырлар сияқты басқа құрылғылардың тобы. Желілер шағын немесе үлкен кабельдер арқылы тұрақты жалғанған немесе телефон желілері мен сымсыз арналар арқылы уақытша жалғанған болуы мүмкін. Ең үлкен желі интернет. Ол бүкіл әлемдік желілер тобы болып табылады. Компьютерлік желілер: жергілікті желі, аймақтық желі, корпоративтік желі, ауқымды желісі. Компьютерлік желі дегеніміз ресурстарды, дискі, файл, принтер, коммуникациялық құрылғылар тиімді пайдалану мақсатына бір-бірімен байланыстырылған компьютерлер тізбегі. Жергілікті желі бірнеше компьютерлерді біріктіру үшін қолданылады. Жергілікті желі шектеулі аймақтағы бір бөлмеде, бір мекемеде, завод немесе бекетте тағы сол сияқты компьютерлерді біріктіреді. Жергілікті желі құрудағы себеп өндірістік процестерді автоматтандыру, әртүрлі құжаттарды жедел өңдеу. Жергілікті желіге қосылған әрбір компьютер арнайы тақшамен желілік адаптер жабдықталуы керек. Компьютерлер, желілік адаптерлер бір-бірімен кабельдер арқылы байланысады. Оқушылар, осы видеода біз компьютерлік желі туралы таныстық. Өтініш, біліп жүремінге жазыласыздар ма, лайк басасыздар ма?